Облыс әкімі Оңдасын Оразалин ішкі істер министрінің орынбасары Сәкен Сәрсеновпен кездесті. Кездесу барысында мемлекет басшысының қылмыстық істерді электронды форматқа көшіру, сонымен бірге ішкі істер органдары қызметкерлерінің кабинетіне бейне бақылау камераларын орнату сұрағы қаралды. Мектептерге де түгел камера орнатылады, бәрін ішкі істер департаментінің жедел басқармасына тікелей байланыстыруы мүмкін. Полициялар қызметкерлері біздің азаматтарымыз қарым-қатынасы кезінде кабинеттердің бәрінде видеокамера тұру керек деген тапсырма, президент тапсырмасы бар. Ол жағынан да әкімдік қолдау көрсетіп, осы 1-ші желтоқсаннан бастап, осы барлық тергеушілердің және де осы азаматтармен қарым-қатынасы болатын біздің қызметкерлерінің кабинеттердің бәрінде камералар тұрады. Ол камералар осы облыстық департаментке шығарылып, және де біздің центр министрдің жедел басқарма орталығында көрініп тұрады.